Орталық Азия мемлекетаралық су шаруашылығын үйлестіру комиссиясының отырысы жылына 4 мәрте өтеді. Бұл жайында еліміздің су ресурстары министрі Нұржан Нұржігітов Ташкенттегі жиында мәлім етті. Су саласының басшысы Өзбекстанда мемлекетаралық комиссияның 85-ші отырысына қатысып, вегетациялық кезеңге қатысты келісімге келді. Мән-жайды Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаев баяндайды. Бұл Орталық Азиядағы 5 мемлекеттің су шаруашылығын үйлестіру комиссиясы мүшелерінің дәстүрлі жиыны. Вегетациялық кезең басталмас бұрын тараптар жиі бас қосып, дариядан алынатын тіршілік нәрінің шекті мөлшерін белгілейді. Бұл жолы еліміздегі Шардара қоймасына 1 сәуірге дейін 11,1 текше шақырым су келеді деп болжанып отыр. Ал Достық арнасында көрсеткіш 487 миллион текше метрге жетуге тиіс. Ол Түркістан және Қызылорда облысына қажетті тіршілік нәрін жинақтауға, одан кейін аралға 1,6 миллиард текше метр су жіберуге мүмкіндік береді. Хаттамаға Қазақстан, Өзбекстан, Тәжікстан және Түркменстан тарапы қол қойды. Дария суының негізгі бөлігі жинақталатын Тоқтағұлдағы жағдайға мамандар тағы алаңдаулы. Ондағы тіршілік нәрі болжамнан биыл да біршама кем. Мәселені шешу үшін мемлекеттер энергетикалық тауар алмасу әдісіне көшіп, суды вегетациялық кезеңге дейін сақтауды көздеп отыр. Тоқтағұл су қоймасына келетін болсақ, биылғы жылы судың көлемі 1,5 миллиард, 1 миллиард 700 кубтан төмендеу. Сондықтан осы мәселені шешу үшін бүгінгі күні мына энергетика саласындағы министрліктер, өзінің Қазақстанның, Қырғызстанның және Түркменстан мен Өзбекстан өзі келісімге келді. Сол судың жиналуын біз қамтамасыз етуіміз керек. Оны біз тағы айтып отырмыз ғой, біз енді 4 рет кездесеміз деп келістік. Комиссия отырысында тараптар су тапшылығын болдырмау мәселесін де көтерді. 2030 жылға дейін Орталық Азияда бұл түйткіл күрделене түсуі мүмкін. Себебі барлық елде су нысандары толық автоматтандырылмаған. Біркелкі гидрологиялық болжам жасау ісі ақсап тұр. Автоматтандыру және цифрландыру мәселесін келістік. Осы әр мемлекетте біз сол кім қанша су алып жатыр. Енді сол келісілген үшін біз ары қарай енді сол жұмыстар жүргізуіміз керек. Міндетті түрде соның қажетті құрал жабдықтарды қоюымыз керек. Биылғы жылы 2 су қоймасының құрылыс жұмыстары аяқталса, келесі жылы 8 су қойманың жаңа су қоймасы салу жұмыстары біз бастаймыз деп отырмыз. Ол енді республика бюджет есебінен жүргізейін деп отырмыз. Айта кетейік, тіршілік нәрінің бастауындағы Қырғызстан бұл басқосудан тағы шет қалды. Оңтүстіктегі көршіміздің су саласына жауапты мамандары үйлестіру комиссиясының отырыстарына көптен бері қатыспай жүр. Сарапшылардың айтуынша, Қырғыз тарапы диалог алаңына көп ұзамай оралады. Олар алдағы қаңтар айында Астанада өтетін отырысқа қатысуы мүмкін. Қырғызстан тарапымен келіссөз жүріп жатыр. Энергетика және су шаруашылығы органдарымен үнемі байланыстамыз. Өткен вегетациялық кезеңді екі жақты және көп жақты келісімдер арқылы өткердік. Алдағы уақытта Қырғыз тарапы бұл комиссияға оралуы мүмкін. Осы жолғы отырысқа қатысатын болып келіскен, алайда кейбір ұйымдастыру мәселелері кедергі келтірді. Өткен вегетациялық кезеңде тіршілік нәрі төменгі сағадағы Қазақ пен Өзбекке толық көлемде жетпеді. Соның салдарынан суға қатысты бірқатар келіспеушілік туындады. Бұл жолы министрлер барлық мәселені алдын ала реттеп, келер жылғы маусымда гидрометеорологиялық көрсеткіштерді сәйкестендіретін болып келісті. Кейін өзара су дипломатиясының белгісі ретінде тал егіп, көшет отырғызды. Рауан Мыңбаев, хабар 24, Өзбекстаннан.